сіздің анасы сөз сұрасың, кейіннен қыстырайығыныз демекші, сәлеметсіз ме төреші және қарсылас фракция. Қарсылас фракцияға тән ойында қарсылас болғанмен өмірде дос болып қалайық. Бізге берген бүгінгі бұл палата мені қоршаған әлем ғажайып әлем деп аталады. Біздің дефиницияңыз табиғат. Табиғат деген сол айналамызға көрінетін, сезілетін, естілетін заттардың барлығын айтамыз. Бұл өте кең ұғым. Ол белгілі бір шекараның ішінде адамзаттың өміріне тікелей байланысты болып келеді. Бір жағымен табиғат, бұл табиғат баршамыздың ортақ үйіміз. Адамдар, жан-жануарлар мен өсімдіктерді мекендеген қасиетті жер ана. Барлығымызды жарысқа бауырымызға басқандықтан біз табиғатты жер ана деп қастерлейміз. Қоршаған ортаны таза ұстап қорғау біздің міндетіміз. Сол арқылы бойымызға, туып өскен ортамызға тіпті бүкіл ғаламшарға деген шексіз махаббатымызды ұялатамыз. Екінші аргументіміз табиғат ұстаз. Біз неге табиғат ұстаз деп алдық? Себебі қазіргі таңда экология туралы көптеген кітап жинақтар шыққан. Осы кітаптар жинақ арқылы табиғатта болып жатқан мәселелерді біле аламыз. Сол арқылы табиғатпен кең байланыста болып, одағы бүкіл мәселелерді шешіп отырамыз. Сөздерден десең әлемді, сөздер елесеріміз демекші сіздермен сәлемдесіп алайық. Сәлемдесімен және қарсылас командаға да сәлемді жолдаймын. Мен оппозиция тобының лидері Алихан Мырзалиев. Бүгінгі бізге берілген бұл қарар мені қоршаған әлем ғажайып әлем. Бізді қоршаған әлеміміз ғажайып әлеміміз, ол біздің қоршаған ортамыз. Қоршаған орта яғни табиғат. Қоршаған ортаға қандай терминдерді айта кететін болса, ол тек қана табиғат деген сөзді жетіп тұрғанмен, оған адамзат, бүкіл тіршілік көзі, дүние жүзіндегі жәндіктер немесе басқа да нәрселерді айтуға болады. Біз табиғатты өзіміздің өмірмен салыстырғанда, біз үйімізді қоршаған орта деп алуымызға болады. Үйімізде қандай адамдармен тіл табыссақ, үйімізді қалай таза ұстасақ, барлығына мұқият қарасақ, табиғатқа да дәл солай көзқараспен қарауымыз керек. Мысалға, жануарлардың өзінде де мейірімділікпен деген секілді. Табиғат өз әуенімен өз көрінісі бар. Жаздың әсем кештерінде самал желдің сыбысы, құстардың шырылдаған үні, шыбын масалардың ызыңы, бұлақтардан сарқылдап ағып жатқан судың дауысы, кешкісін болатын күннің ғажап шұғыласы, оның барлығы табиғаттың ғажайыптарына жатады. Табиғат қашанда сүйгенге